Бесінші дәріс – электронды цифрлық қолтаңба және сертификат. Жоспар бойынша мынадай үш сұраққа тоқталамыз. Электронды цифрлық қолтаңба, цифрлық сертификат, электронды цифрлық қолтаңбаны қолдану алгоритмі. Жалпы электронды цифрлық қолтаңба дегеніміз – электронды цифрлық қолтаңба құралдарымен жасалған және электронды құжаттың анықтығын, оның тиесілігін және мазмұнның өзгермейтіндігін растайтын электрондық цифрлық нышандар жиынтығы. Электронды цифрлық қолтаңба – бұл заңды тұлғаның өз қолтаңбасының нақты электрондық көшірмесі. Электронды цифрлық қолтаңбаны электронды құжаттың заңды күшіне енуіне арналған. Ол құжатты жасанды көшірмеден қорғайды. Электронды цифрлық қолтаңбада негізінен екі кілт болады, яғни ашық және жабық кілттер. Бұл кілттер құпия кілт болып есептеледі. Негізгі элемент бұл құпия кілт болып табылады. Оның көмегімен электрондық құжаттардың шифрлеуі жасалады және электрондық сандық қолтаңба қалыптасады. Сонымен қатар құпия кілт пайдаланушыда қалады, оған бөлек тасығышта беріледі. Яғни құпия кілттің көмегімен электрондық құжаттарды шифрлау жүргізіледі және электрондық сандық қолтаңба қалыптасады, цифрлық немесе. Құпия кілт пайдаланушыда қалады және оған дискета, смарт-карта немесе флеш-карта арқылы тасымалдауға берілуі мүмкін. Оны басқа да жүйені пайдаланушылардан құпия сақтау керек, яғни. Электронды цифрлық қолтаңбаның шынайылығын тексеру үшін ашық кілт қолданылады. Қазақстан Республикасының куәландыру орталығында ашық кілттің дубликаты бар. Ашық кілттердің тіркеулі куәліктерінің кітапханасы құрылған. Куәландыру орталығы ашық кілттерге тіркеу және бұрмалау мен жасанды түрлерін жасаудан сенімді сақтауды қамтамасыз етеді. Ашық кілт тек жабық кілтпен бірге ғана жұмыс істейді. Электрондық цифрлық қолтаңбаға мынадай ақпарат жазылады. Қолтаңба ашық кілтті файлының аты, қолтаңбаны қалыптастырған тұлға туралы ақпарат, қолтаңбаның қалыптасқан күні. Яғни алдымен ашық кілтті таңдаймыз, одан кейін құпия сөзді енгіземіз, одан кейін растаймыз. Электронды цифрлық қолтаңба арқылы көптеген қызметтер алуға болады. Соның ішінде мемлекеттік органдардың виртуалдық қабылдауына өтініштерді жүзеге асыруға болады, яғни өтініш беруге болады. Үйден шықпай-ақ 24 сағат аптасына 7 күн мемлекеттік қызметтерді үйде отырып ала аласыз. Интернет арқылы қазіргі заман негізіне ең аз шығынмен аса тиімді қарым-қатынас жасай аласыз. Қазақстанның кез келген облысы қаласындағы серіктестермен алыстан жүргізу режимінде экономикалық операция жасай отырып, өз бизнесіңіздің таралу шегін кеңейте аласыз. Сонымен қатар мекен жай анықтамасы, жоғалған құжаттардың қайта алу, балабақшаға кезекке тұру, мектепке кезекке тұру, салық комитетіндегі қарыз туралы ақпарат және басқа да көптеген қызметтерді осы электронды цифрлық қолтаңба арқылы ала аласыз. Электронды цифрлық қолтаңбаны қандай тасымалдаушылар арқылы алуға болады? Біріншіден файлдық жүйе, яғни аталмыш тармақты таңдауда кілттер және тіркеу куәліктер файлдар түрінде сіздің дербес компьютеріңізде сақталатын болады. Яғни файл түрінде сақтап аласыз. Одан кейін газ-токен, яғни аталмыш тасымалдағышта таңдауда кілттер және тіркеу куәліктері пин-кодтың көмегімен қорғалған кілт ақпарат сыртқа қорғалған тасымалдағышында сақталатын болады. Одан кейін сим-картадағы электронды цифрлық қолтаңба, яғни сіздің телефоныңызда сим-картасында сақталады. Ол тиісті сим-карталарына, яғни ұялы байланыс операторларының сату бөлімдерінен сатып алуға болады. Одан кейін жеке куәлігіңізде. Жеке куәліктің чипіне электронды цифрлық қолтаңбаны жазу үшін жеке куәлігіңізді көрсетіп, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына, яғни халыққа қызмет көрсету орталығына бару қажет. Жеке куәлікке жазылған электронды цифрлық қолтаңба әрі қарай жұмыс істеу үшін картридер алу керек болады. Электронды цифрлық қолтаңба пайдалану рұқсат етеді. Біріншіден, құжаттарға заңды маңыздылықты берумен, құжаттардың ақпарат алмасу құпиялығын арттыру есебінен қаржылық шығындардың тәуекелін азайту.
құжаттамалардың есебін беру және алмасу үрдісінде құжаттар қозғалысы уақытын айтарлықтай қысқарту. Электрондық саудада бір электрондық сандық қолданба пайдалану мемлекеттік органдарға есептілік тапсыру, қаржы құжаттарымен жұмыс жасау және бұрыштамалау мүмкіншілігі. Құжаттарды жеткізудің, есебін жүргізудің және сақтаудың даярлық рәсімдеуін жетілдіру және арзандату, құжаттаманың сенімділігіне кепіл болу. 5-ден, кросс-сертификация туралы негізгі шетелдік куәлік жүйелерімен келісім. Халықаралық құжат айналымы үшін ресейлік электрондық цифрлық қолтаңба пайдалану мүмкіншілігін қамтамасыз ету. Электронды цифрлық қолтаңба қағазсыз құжат айналымда дәстүрлі мөрді және қол қоюды ауыстыруға рұқсат етеді. Мөр немесе жазбаша қол қоюдың және қағаз парақтың арасында әдеттегі байланыспен бірге цифрлық қолтаңбаны құрған кезде электрондық құжат құпия және ашық кілттердің арасында күрделі математикалық тәуелділік пайда болады. Құжат алмасудың корпоративтік жүйесін құру. Электронды цифрлық қолтаңбаны онлайн алу. Бұл электронды цифрлық қолтаңбаны онлайн алу үшін, өтініш беру үшін ЕГОП сайтына кіруіміз қажет. Ол жерден сайтқа кіріп, электронды цифрлық қолтаңбаның кілттерін алу бетіне өтуіміз қажет. Алдымен ол бетке кіру үшін, өтінішті алу үшін сіздің компьютеріңізде NCLR бағдарламасы орнатылу керек. Яғни сіздің өзіңіздің компьютеріңіздің бағдарламасына сәйкес Windows үшін Linux, Mac OS X үшін NCLR арнайы орнатылады. Одан кейін қосымша орнатылғаннан кейін сайтқа оралып, өтінім беру батырмасын басасыз. Келісім шартпен танысып шыққаннан кейін ЖСН немесе ИМ нөміріңіз бен ұяшықтағы кодты енгізу керек болады. Одан кейін электрондық почтаңыз бен мекенжайыңыз туралы мәліметтерді енгізесіз. Әрі қарай кілттерді сақтау орны мен кілттерді сақтау орнының жету жолын таңдайсыз. Кілттердің сақтау орны ретінде қалауыңызға қарай дербес компьютерді таңдап, әрі қарай сақтау орны ретінде жеке папка ашып сақтап қоюға болады. Операция сәтті аяқталғаннан кейін өтінім беру батырмасын басасыз. Келесі терезеде мекен жайыңызға сертификат алғаныңызды растайтын өтінімнің сайтқа келіп түскен туралы хабарлама жіберіледі. Онда сіз берген өтінімнің нөмірі көрсетіледі. Өтінішті өзіңізге ыңғайлы форматта сақтап, басып шығарыңыз. Өтініміңіз сәтті қабылданғаннан кейін келесі қадамдарды жүзеге асыра бересіз. Өтінім берген күннен бастап бір айдың ішінде тергеу орталығына өтініш жасау қажет. Егер бір ай ішінде өтініш ұсынылмаса, өтінімнің күші жойылады. Электронды цифрлық қолтаңба жалпы бір жыл мерзімге беріледі. Ол қолданыс мерзімі аяқталған соң жарамсыз болып есептеледі. Және қолдану уақыты аяқталған соң оны ұлттық куәландырушы орталығының сайтында ұзартуға болады. Жалпы бұл электронды цифрлық қолтаңба электрондық құжаттарды алмасуға қатысушы, электрондық сандық қолтаңба әр бір пайдаланушына ашық және жабық құпия криптографиялы кілттер түрінде беріледі. Бұл көптеген қызметтерді жаңа атап өткенімізде қызметтер алуға көмектеседі. Мысалға түрлі анықтамалар, мекен жай анықтамасы алуға болады, сотталмағандығы туралы анықтама, немесе баланың туу туралы куәлігі, некеге тұру куәліктері, балабақша кезегіне тұру куәліктерін алуға болады. Немесе студенттер жатақханаға орналасу үшін осы электронды цифрлық қолтаңба арқылы өтінім жасауына болады. Өздерінің қандай салығы бар екендігін білуге болады. Жеке басында қандай жағдай жылжымайтын мүліктері бар екендігін де анықтауға болады. Және тағы сол сияқты зейнетақы қоры туралы да ақпараттар алып отыруға болады. Барлық электронды цифрлық қолтаңбаның көмегімен, яғни ЕГОП сайтында барлық мүмкіндіктерді алуға болады. Оған қоса электронды цифрлық қолтаңбаны албай тұрбақ,
басты парақшадағы барлық тараудан оқып білуіне мүмкіндік бар. Яғни электрондық цифрлық қолтаңбаны егжей-тегжейлі білу үшін оны рәсімдеп тұрып үйреніп алу қажет. Бекіту сұрақтары: электронды цифрлық қолтаңба деген не? Цифрлық сертификат дегеніміз не? Электронды цифрлық қолтаңбаны қалай пайдалануға болады? Электронды цифрлық қолтаңбаның артықшылығы қандай? Электронды цифрлық қолтаңбаны қолдану алгоритмі қандай?